Қандай бір не келді, үкім келді, елбасы, мына ең мәңгілік елбасы деп отыр ғой, Назарбаевқа ескерту берді, өзінің тапқан ақшасын халықтың игілігіне жұмсасын, ана ортаға шығарсын деді. Енді ол ескерту неге? Егер де ол ортаға шығармайтын болса, Құдай оны бәрі я жоқ қылады, я болмаса оны басқа көп мынасындай ақшасын тыққандардың бәрін соны жария қыла бастайды. Оны олар білмейді ғой, мен Швейцарияға тығып тастадым, пәлен қылып тастадым, ол сынақты салып жібереді, сол мемлекеттің өзі жариялайды. Бізде міне пәлен жердің пәлен ақшасы тұр, осыны алып кетіңдер деген. Осында имам берсе болды ғой, елмен. Осында жағдайлар пайда болады. Сондықтан мынау ақшасын тығып, онымен керемет болам дегендер қазір сол ақшасын қайта ортаға салып, енді елді мен барып, мен ана өйтіп түзейм, бүйтіп түзейм демес, осыны мына қал ауылды құртты ғой, енді қойды малды көбейту керек, мына жерді аздырдық, жерді өңдеуіміз керек, біз осындай халықтың игіліне, яғни халыққа ол нан емес, оны балық емес, қармақ беру керек та, жұмыс орындарының. Абылай хан атамыздың басы көтерілді, ол енді қаһарын салып тұр мына ел биліктерге. Ел биліктер қазір өздерінше, біз мынаны пәлен қыламыз деп амал қылатын болса, бірден сынақ түседі, мінекей соны абай болу керек. Құдайсыз қурай сынбайды дейді. Осы уақытқа дейінгі осы болып жатқан жағдайдың бәрі сол Құдайдың әрекетімен. Себебі халық біз арам әбден одан қаншам ескерткенмен соны бұған жоқ, сонан кейін мынау қазір ел билікте отырған қарлықтарды отырғызып қойды да осындай жағдайға аласапыранға түсіруге өзіміз алып келдік. Енді қазір біз тағы да біз енді өзіміз соған қазір мәжбүрлейін деп тұрмыз да біз. Өйткені біз сені алдайды, мен сені дүниеменен сені қарқ қыламын, мен сені ананың бәрін тек бәрін тегін осы мұнайдың ақшасын тарап беремін, соны сайлай салайын деп отырмыз да. Неге болмаса ертең мынау тұрған мына осы Дариға болса жұрттың бәрі осы керемет болады деп ол талай адамдар оны сынақ түседі. Сен сол Дариға ана қатынға сен қазақта ондай болмаған ғой, сен дауыс берсең сен өзіңе өзің қолы үкімді бергенің болады, бұл да бір сынақ. Сондықтан абай болу керек. Дұрысы мінекей бізге аянмен көрсетіп жатыр, маған нақты кім болатынын көрсетеді, көрсетеміз ескертті. Бірақ ел басына иманды, ата жол дәстүрін түсініп соған көмектесетін басшы болмайынша қалған сайлатпайды мінекей. Мейлі бол, сен Әбләзов бол, сен Назарбаев бол, сен кім бол, сен ақшаңды оның бәрі сайлатпайды, сен ақшаң масқара қып шаштырады тіптен, көрсетеді тұғын. Осы қазір сол Абылай хан бірінен соң біреу болады. Сол иә, сол Абылай хан мен Қағбаның ескертуі, Қағбаның күзетшісі қахандар деген сөз. Міне осы қазір Шыңғысхан бабамыз, Абылай хан атамыз қазір ол сапқа тұрды, әскерін жинап жатыр. Сондықтан абай болу керек. Сол үкімет дейді қолға алады дейді енді, яғни әруақ жолын. Басқа шығу, өйткені онда басқа шығатын шара болмайды. Бұлай барса опақ, бұлай барса сопақ. Мына кімнің жол жоқ, жол жоқ дейді. Міне соған үкімет амал жоқ, сосын әруақтың болса қазір ата дәстүрді қолға алуға тура келеді дейді. Мінекей осыдан ештен келеді, есін жинау керек қой, қазір бәрі мас қой. Енді дейді, сосын дейді, мына қазір мен бананы қоямын, мынаны қоямын деген олардың ешқайсысы да орындалмайды. Әруақ жолыменен мойындайтын басшы келіп сайланады дейді. Халық соны сайланады, өйткені халықтың арасында өлім көбейеді, аласапыран көбейеді. Кім қазір халық өзін өзі осы құдайшыл сонымен меңгерем дейтін адамға дауыс беретін болады. Ал сен дүниеменен сені қарқ қыламын деген бе, бәрі сенбейді міне. Өйткені өзің отың қайғы қасірет, сен Құдай танып отырып сен енді мен сені дүниеменен құтқарамын дегенге кім сенеді қазір? Ешкім сенбейді. Осыған біз келе жатырмыз мінекей, көп ұзамай осыған келеді. Айшана дейді Дариға Назарбаевың тәубесіне келтіреді дейді. Міне Айшана қолға алды, өйткені ол аққулық бар ғой, от басынан сынақ түседі дейді, ұрпақтарын ұстайды дейді. Әлде де ол тіптен ел басқармақ түгі өзінің баласын қалай құтқарамын деп шырылдайтын болады. Міне осыған келді. Осыған кім кінәлі енді? Осыған біздің жүйе кінәлі. Өзі дейді шетелден дейді еміздік бітеді дейді, бірақ оны дейді таба алмайды дейді, емі қазақ жерінен дейді. Әруақтың басынан бұл, яғни осы әулие әмбиелерден мына етегін жауып орамалын тартпайынша оған ем болмайды. Қандай шетелді аралай берсін, ол қотыр шыға ма, басқа шыға ма, Дариға Назарбаевға иә сондай. Сосын
құрбан шалып ақталу арқылы болады дейді бәрі. Мына халықтың бәріне қазір құрбандық түсіп жатыр. Құрбан шалып ақталу керек. Әуелі сен қатым Құран менен аруақтың басын көтеріп аласың, өзің тазалықты меңгересің, сосын отың басына міндетті түрде құрбан шалу керек болады мінекей. Қазір біз осыған біз енді келе жатырмыз. Қазір айтпесе, сен отың басынан құрбан шал дегенмен оның отың басында я молдасы дұрыс емес, я өзі дұрыс емес, отың басында қызы, әйелі бәрі жалаңаш жүреді, ол үйге аруақ кірмейді, ана құрбан әшен босқа ысырап болады. Ол уақытыны тек ол садақа түрінде ғана қалады. Сондықтан қазір біз мына әуелі қатым Құран, қатым Құран деп айтқанымыз әруақ менен жалғанып ал деп айтамыз да. Сонан кейін барып өзің ананы меңгер, тазалықты меңгер, сосын барып отың басынан құрбан шалып, Құран оқып, өзің түні оқысаң тіптен абзал, сол дұрыс болады деп айтамыз. Міне біз осыған енді келе жатырмыз. Тоқаев дейді, абыройсыздыққа қалмай тұрғанда кету керек деп тұр. Абыройсыздыққа қалмай тұрғанда кету керек деп тұрған себебі, ол қалыпта мынау ертең Нұрсұлтан деп астанан қиратып атып, қар жауды міне қоямыз деп. Бұрынғы елбасымыз рухани түрде ол адасты, қаншама қателіктер жасады. Назарбаев, яғни халықтың шаруашылығын түзеді. Бірақ біз оның осын берекетін кетіріп алдық. Береке болмаған себебі халық біз өз ата дәстүрмен жүрмей ар-ұятты жоғалтып, біз Құдайдан бұл береке келмейді, осы жағын ол ұмытты да, ол бәрін күшпенен мен осындай 100 қадаммен бәрін орнатамын деп, онымен орындалмады, тарих түзелмеді, қазақтың аруағынан ажырады, біз арамға былғандық, дозақтық елге айналдық, барлық сонан кейін енді осыны әрі қарай жалғастырамын деп Тоқаев мазаққа, абыройсыздыққа қалмай тұрған кезде онан осы қазір осы аман сау тұрған кезде өзі ел биліктен кету керек деп отыр да. Болмаса кеткізбейді ғой оны, мәжбүр жолып кіргізді ғой оған. Кеткізсе Құдай кетіреді оны. Міне осы біз білмейтініміз себебі де Құдай кетіреді. Жүрегінен ұстаса қаяққа барады? Оған айтты, президент боласың деді. Болдырады оны қазір. Оны енді сол айттым, сен болдырады деп отырсың. Мен айтып отырмын, ертең мен Тоқаевтың жағдайына келіп отырмын. Ертең соны жүрегінен ұстайды да, оны Құдай құртады. Ал қайсымыз түгі дұрыс болады? Өздерінің жоспарын жасап қойды. Көрдің бәз? Өздері Құдай болып алды да, аға. Иә. Билік қазір Назарбаев Құдай болып алды. Өзінің жоспарымен келеді. Ал мен айтамын, ол Құдай да емес, басқа да емес. Мен сен солай айтып отырсаң, мен аяп отырмын қазір. Назарбаев тұқыммен құрайын деп отыр. Тұқыммен құрайын деп отыр? Иә, тұқыммен құрайды. Қазір ақшасын таратып, ертең дәреге қыспаққа түссе, ана балдар осындай түссе, ол кім алды болды? Ақшасын кім жұмсайды? Балдардың бәрін ертең шашып жібереді. Сендер қазір өздеріңше бәрін өздеріңше пайымдап отырсыңдар, ол Құдай болып алды, ана болып алды. Мен сен бір-біріктің сөзін айтып отырсың да, қазір қайта басқаша айту керек, айналайын, сендер құрып барасыңдар. Ертең ана отырған кінібіде отырған, мына милицияның басшысы болған, мына полицияның басшысы болған, сендер қодаландыңдар, Құранды лақтырдыңдар, біздің соңымызға түстіңдер, ертең сендер осы қайғы отбасынан қайтып келіп отыр. Біз сендерді ол кек алып қуанып отқан жоқпыз, аяп отырмыз мінекей. Сендер бастарың шырылдатады деп отыр. Асы оны біз әлде де жауапты, олар өйтеді бейді, ештеме істей алмайды, болды, аяқталды осы. Тұқым құрып кету обына екен, аға. Мен өзім басынан өткізгесін айтып отырмын, естісін көрермендер. Өйткені інілерім қайтыс болып, сізге келіп, соны аямен тоқтаттым, сіздің өрісіңізде еніп. Қазір тоқтаттым. Яғни сондықтан тұқым құрып кету өте обына, оны деген еске алып жүру керек екен. Мен өз басымдан өтсе өтті. Інім қайтыс болды, бастың рагынен, қарындасым кетті, бала үстінен абортсан. Онан кейінгі келін ол ракпен қайтысы, шеше кетті, әке кетті, бірінен соң бір кетті, осылардың бәріне ол бірте-бірте бізді тоздыра бастады. Жақсы, қорытынды сөз, аға. Қорытынды сөз, біз енді ағайын, қазір қиямет мезгілі әлі алда 8 жылымыз бар. Үлкен аласапырандар өтеді. Біз осын қалпымызбен ештеме істемей, біз осы әдетіміз жоғалтпағанның бай осы бір қарсыласып партия құрып деген Құдай бізді бәрі түзейді. Біз оған ешқайда қашып құтыла алмаймыз. Жерде, елде, ол да бәрі сақталады, бірақ біз көміз жоғалып кетейін деп тұрмыз. Мінекей, көміздің отбасымыз, ошақтарымыз ойрандалайын деп тұр. Шаңырағымыз ортасына түсейін деп тұр. Енді ештен кеш жақсы, ел билікті де мынау бір-бірімізге араз болып, бір-бірімізге дүниемен соғысқан доғарайық. Осыған енді қазір мынау отырған әбіләзіп сияқты, қажыгелдин сияқты, мынау Назарбаев осылардың бәрі, сендердің бәрі осы халықтың маңдайы терімен, осы жерден шыққан өнімнен байдыңдар. Оны ешқайдан сендер тапқан жоқсыңдар, Құдай берді сендерге. Сол мына мәсімке де сол ақшаны енді халықтың өзіне салыңдар. Осы мына бізді жерімізді мына
тазартайық, еліміз байытайық. Біз сонда ертең сол елбасы Назарбаевты біз қайттан әлемге рухани басшы қып қайттан қояйық біз. Дұрысы мінеке, өйткені әлемге танымал ғой. Біз осыған келейік. Біз қалай да бір-бірімізге мейірімді мейлі ол сенің әкеңді өлтірсе де орыс, ол сенің тамырың Алла Тағала сонақ солай. Тамыр түсінбей жатыр. Ор деген нәсілдік белгі. Сен Қытайға, сен Арапқа, сен ана отырған мына негірге жалғаннан көрі, сенің ана өзің туған жиенің орыс деген. Ол Зейнеп құзын сауға анамыздан тарайды. Құзын сауға Зейнеп анамыз Римзевка де мына Алматыда сол жерде жерленген. Сол жерде сол бүкіл орыс мат Россия деген белгі тұру керек. Орыстар өзі рухани тұрған тозған. Олар әрі қарай орыстар жүрген мұны. Кеше ділін дамыта алмайды. Ол осы сезіп отыр. Оларға енді өзінің ұлтын сақтау үшін ділін дамыту керек. Ділін дамытуға біз қазақ халқы кенше латынға деп төмен түсіргенше біз тілімізді қайтып өздері айтып отыр. Ұстартып біздер қарламыз. Сондықтан біз тілімізді ұстартып, ділімізді қайтып табуымыз керек. Біздің діліміз Яссауи бабамыз ең биік Құранның дәрежесіне көтерген. Құранның барлық кітабының дәрежесіне біз діліміз жалғанған. Соны қайттан біз соны меңгеруіміз керек. Сол уақыттарда қазақ тілінде сөйлеген орыстар осындай тұқымын тереңге жаятын білетін болса, орыс халқы қазақ сөйлейтін болады. Ертең Қытай қазақтыға өзін жерінен бөліп беріп, тіптен ертең қазақ Қытай тазым жасайтын болады. Міне осыған келу үшін мінекей мына ағайындар ештен кеш жақты біз енді бір-бірімізбенен ұрыссақ та бір-бірімізден осындай жағдай келсек те енді өзімізді өзіміз құтқару үшін мінекей мейірімге келу керек, тәубаға келу керек. Қиса пайғамбарымыз мынандай деп ескерткен екен. Ей Алла Тағала Раббымыз, сен біздің бір-бірімізді кешірген сияқты, сен де бізді кешір деп сұраңдар деген. Бір сахабаға аян келіпті. Алла сұрап тұрайын, Алла Тағала мен күнәм бар осындай жасаған, соны кешір деген кезде Алла Тағаладан ол кешірілмейтін күнә болған ғой. Соны Алла Тағаладан мынандай келіпті. Сен онда өзіңнің кешірмеймін деген бір жаңағы берген уәдеңді кешіретін болсаң, онда мен сені кешірем деген. Кешірем ол не деген кезде ешқашанда кешірмеймін деген өзің бір осындай бір уәдесі бар екен, бір кектенген, соны көрсете қойып, мінекей мынау деп. Соны кешіргеннен кейін оның тәубесі қабыл болды дейді. Сондықтан мына тәубелерің қабыл болсын десең, мейлі Әбілезов болсын, Назарбаев болсын, мейлі кім болсын, бір-біріңді кешіріңдер, болмаса ұрпақтарың бәрі тозақтық болады. Бұл өмірден жоғаласыңдар. Мінекей осыған деп тірелдік. Аман болайық ағайын. Жақсы аға, мен тағы да ескерте кетейін, өйткені сізді адамда көп түсінбей қалады жалпақ сөйлегеннен кейін. Сондықтан өзім ой өрісімді бойынша жеткізерім. Қаншама ақылым жетеді, соны жеткізуге тырысарым, орысша, қазақша. Сондықтан аман болыңыз.